Алғашқы махаббат, достық және әншілердің тағдыры. А-студио тобының үздік әндеріне негізделген «Джулия» мюзиклы 90 айында көрерменге жол тартады. Бірақ қойылым топтың тарихына арналмаған, сценарий ойдан құрастырылыпты. Мюзиклдің «Джулия» деп аталуы да бекер емес. Сюжетте Шыңғыс, Тимур және Джулия әйгілі Apple Pie тобының мүшелері болады. Әншілер арасында сезім ұшқындап, махаббат соңы әртүрлі жайттарға, әрі қызғанышқа кеп соғады. Осылайша әп-сәтте ұжымның тас-талқаны шығады. Арада 20 жыл өткеннен кейін ғана тағдыр қос ғашықты қайта кездестіреді. Бұл мюзиклда мен бас кейіпкер. Атым Тимур. Бұл кәдімгі қарапайым біздің алматылықтардың үш достың арасындағы оқиға. Бірінші рет тәжірибемде. Бұлай концерттерге шығып жүрміз. Неше түрлі қойылымдарда болдық, бірақ мюзикл бірінші рет. Сәл қобалжы болды басында. Әртістер еліміздің түкпір-түкпірінен және ТМД елдерінен іріктелген. Кастингқа 2000-нан астам адам қатысыпты. Қойылымның басты ерекшелігі ансамбль. Түрлі аспапта ойнап, жанды дауысты ән шырқайды. Мюзикл А-студио тобының ең үздік әндеріне негізделген. Биыл бұл топқа 35 жыл толып отыр. Бұл А-студия тобының жеке өмірбаяны емес, ойдан құрастырылған. Сценарийін Михаил Дурненков жазды, режиссері Василий Бархатов. Бұл мюзиклді ең керемет қаламыз Алматыға арнаймыз. Біздің топ та осы Алматыда құрылған. Биыл А-студияға 35 жыл толып отыр. Осы туынды арқылы біз Алматы қаласына сыйлық жасамыз келді. Қос ғашықтың ендігі тағдыры қалай болмақ? Бұл сұрақтың жауабын 26 желтоқсанда Алматы театрында паш ететін мюзиклден таба аласыз. Нұрклеу Жылқышыбай, Мұрат Шынасылов, КТК, Алматы.